Assalamu alaikum, құрметті достар. Қайырлы түн деп айтуға болады. Өйткені сағат тілі 12-ден асты. 10-шы қазан, яғни 10-шы айдың 10-ы күні мен жарық дүниеге есігін ашқан күнім, жарық дүниенің. Ең бірінші шексіз алғыс Алла Тағалаға. Одан кейін ата-анама үлкен алғыс білдіремін. Алғыс берген анама, әкеме, жақсы тәрбие берген. Және жақсы адам болып қалыптасу жолында барлық қолғабыс тигізген, септігін тигізген жанашы жақын бауырларыма, достарыма үлкен алғыс білдіремін. Барлығына Алла разы болсын. Енді туған күнде адам баласы, өздеріңіз білесіздер, сыйлық күтеді, жылы жақсы сөз күтеді. Жалпы 10-шы қазанның бір ерекшелігі мен үшін аздаған сыйлықтар аламын, жақсы сөздер естіп, өмірге бір өмір сүруге қанаттандыратын, жігерлендіретін күні туған күнім ғой. Сынық көңіл кейде арқадан қаққанын жақсы көріп тұрып, жақсы десе жан сүйсінеді деп айтады ғой қазақ. Туған күн сайын маған үнемі сыйлық жасайтын жан ол менің жан бауырым, туған інім Жандарбек болатын. Жандарбек бауырым маған қазақ алфавитінің свиншотын сыйға тартқан екен. Және әдемі қорапшада бәрі жақсы болады деген жазу латынша смайлинг бар, қазақ деп бар. Оны осыны енді бұйырса киіп жүретін боламыз, сөмкелерге киеміз, Алла нәсіп етсе жұмысқа, екі ортаға деген сияқты. Жан бауырым Жандарбекке үлкен алғыс білдіремін. Алла тағала ісіне береке берсін, ғұмыр жасы ұзақ болсын. Мені қалай қонса, Алла тағала оны одан да зор қуансын деген тілегім жолдаймын. Баршаңызға рахмет. Біздің жалпы жаңа сүрілімдерімізде, жаңа жобаларымызда жүздескенше сау болыңыздар. Қазақ контентті бірге дамытайық. Сіздерге деген құрметпен мен Жанайдар Болатбек.